Сүйінші жаңалықпен жалғастырайық. Біздің Кішкентай ғана аруымыз алтын медальдің иесі болды. Алматы облысынан шыққан 17 жастағы чемпион Жібек Құлымбетова Таиландта грэпплингтен өткен жарыста алтын жүлдеге ие болды. Дәл қазір енді Жібек Таиландтың Пхукет қаласына бізбен байланысқа шыға дайын тұр. Тілесек. Жібек. Саламатсыздар ма? Қайырлы түн. Жібек, алтын құтты болсын. Рахмет, үлкен. Рахмет. Енді ACDCC тұжырым бойынша алғашқы жарысың және алғашқы алтының екен. Керемет, құтты болсын. Негізі джиу-джитсуға келдің ба алғашында, әлде грэпплингке келдің ба? Ген алғашында джиу-джитсуға келген болатынмын. Ол кезде 9 жасымда Нұрсұлтан ағайыма келген болатынмын. Ең бірінші анам інімді берген болатын осы джиу-джитсу спорт түріне. Джиу-джитсу спорт түріне анаммен бірге інімді алып кетіп жүрген кезде анам мені де берді осы джиу-джитсу спорт түріне. Үйде отбасым босқа, спорт денсаулық кепілі деген сияқты дегеннен кейін осы джиу-джитсу спорт түріне қатысып кеттім. Содан кейін грэпплингте. Енді грэпплинг джиу-джитсу ұқсас, бірақ грэпплинг сәл қаталдау түрі деп айтсақ дұрыс па? Джиу-джитсуда ол кимономен күресесің, ал грэпплингте рашгардпен, шорт футболка сияқты киіммен. Рашгард. Енді жарыста Таиланд, Канада, Малайзиядан келген спортшылармен сайысқа түстің, арасында 28-31-34 жастағылар да бар екен. Солай ма? Иә, солай. Осы талантқа шықпай, жолға шықпай тұрып, мен өзінің жасыма 16-17 және 50 кг салмақта күресетін болатынмын. Таиландқа келіп, ол кезде шықпай тұрып, өзің салмағымда қыздар болған. Таиландқа келіп, салмақ өлшеуге келген кезде сұрасақ, айтады, қыздар сен салмағында жоқ дейді. Кет қалған дейді, шықпайтын болыпты дейді. Сөйтіп, сонда сіз өз жасыңыздағы қыздармен жарысқа шықпадыңыз сайысқа, үлкен жастағылармен. Иә, үлкен жастан. Сосын Самат ағайынан сұраған кезде, не істейміз енді деп сұрадым. Ол айтты, енді тәуекел етіп, 55 кг-ға шығып көр. Әйелдер арасында қалай болатын, мен тәжірибемді өзін сынап көр деген сияқты. Сосын осы 55 кг-ға әйелдер арасында шығып кеттім. Әпкелеріңді ренжіттің ғой, білмеймін енді. Бәрі Алланың қалауымен. Тамаша, тамаша. Құтты болсын. Енді, қараш, 8 дүркін әлем чемпионысын, Еуропа чемпионысын. Ендігі меже қандай алдағы? Не бәр 17 жастасың? Егер мен инстаграмды көрген болсаңдар, алдыңғы бір апта бұрын джиу-джитсу неваза тұжырымы бойынша Қазақстан республикасының чемпионаты болды. Ол жарыста да мен бірінші орын алдым. Көрді, құтты болсын. Рахмет, үлкен. Бірінші орын алдым, және жолдама алдым Азия чемпионатына, және әлем чемпионатына. Азия чемпионатына Абу-Дабиде болады, майдың басында, және әлем чемпионаты Грецияда болады. Жібек, толасыз, мысалы, жүлдер өте көп, әлем чемпионысың, Азия чемпионысың жетеді. Бірақ болашақта джиу-джитсудың, немесе грэпплингтің, олимпиадалық спорт түрі болғанын қалар ма едің? Әрине қаладым, әрине. Бұйырса, менің арманым олимпиада және Азия ойындарын чемпионы болу. Және бүкіл әлемге қазақ қызының мықты екенін дәлелдегім келеді. Рахмет, Жібек, тілекшіміз. Шынымен де қазақтың қыздары мықты ғой. Рухын мықты болсын ең бастысы, сағынсын басын. Жеңіс те жеңіліс те болады ғой, сондықтан әрдайым өзіне сен, өзіңді алып шығат күшін. Сондықтан алтын медальдар көп бола берсін. Рахмет саған. Рахмет. Сәттілік. Ал қымбатты көрермен, біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз. Аман, сау болыңыздар дегіміз келеді. Түн қала ояу, келем баяу, таңға таяу. Жол ойым терең, естілдәре, осы әлі. Әрбір әлі кетпен әрбір қадам, мүмкіндіктер беріп кетті маған қадам.
Берілмей бірақ мұңға, шаспа тек өзіңді оңға солға, болса да жүректің жарасында.